Меруерт ханым Coral Club компаниясында 2 айлық өзінің результатымен бөліскісі келіп отыр. Сізге қояр сұрағым: сіз негізі қандай больмен келдіңіз, ауруыңыз қандай болды? Менің ауруым так, былтыр март кезінде, март айында, 21-дің құлағанмын. Бірақ құлағаннан кейін емделмегенмін. Сосын октябрь болған кезде уже аяғым жүрмей қалды, екі таяқпен жүрдім. Тіземмен ауырады, екі тізем. Сол декабрьге, 19 декабрьде операция жасау керек болатын. Тізеңізге, иә? МРТ ны барлығын түстім, бір емес, бірнеше врачтарға бардым, барлығы подтверждать етті, травматологтар. Олардың айтқаны: «Операция жасау керек, без этого никак», — деді. Содан қызым осы Содан? Белурон жайында айтты. Белуронның вообще естідім, қымбат екенін де білдім. Тек последний шанс болған соң, попробовать етейін деп келдім. Попробовать еттім, февральда іштім, бір курсын іштім. Мартта уже тп таяғым тастадым. Иә, көрдік. Белуронның Күшті. қасына тағы да, жалғыз белурон емес, концепцияның бәрінен өтіп, детокс плюс, порошоктың нелерін, кейбір продуктыларын, сосын нені, коловаданың лайтты өттім. Өте жақсы результат. Бүгін, кстати, тағы да барып, травматологқа тексеріп көрдім. Да, вау, операция жасатқан жоқсыз, иә? Операция жасатқан Вот. жоқпын. Ұстап көрсеттім, ісіктері жоқ. Сосын айтты: «МРТ ны тағы да түсірейік», — дедім. Сосын: «Жақсы, МРТ ға жазып қояйық, сосын түсіресіз», — деді. Бірақ енді рахмет, мына Германияның белуронды шығарғаны мен үшін шығарған сияқты. Классно вообще, күшті, рахмет. Иә.